Халықтың жалпы әлеуметтік экономикалық жағдай қалай өзгереді? Дәл осы тақырыпты талқыламақшымыз. Кеше жарық қадірлі көрермен, бүгін президенттік сайлау аяқталды. Ертең жаңа сайланған президенттің есімін білетін боламыз. Енді қазірдің өзінде ақпараттар шығып жатуы мүмкін. Ал бүгін сайланған жаңа президенттің мемлекет дамуына қандай өзгерістер жасайды? Әсіресе халықтың әлеуметтік жағдайы қалай өзгереді? Жалпы халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайына байланысты қандай өзгерістер болуы мүмкін деген тақырыпты кең көлемде бүгін талқылайын деп отырмыз. Әріптесім Денис екеуміз белгілі сарапшылармен бірге. Ну, судя по часам, 42 минуты уже как закончилось голосование в стране, именно у нас в Казахстане. Есть еще участки, которые работают вне страны, но в любом случае какие-то уже достаточно серьезные итоги удается подвести. Если мы с вами посмотрим результаты посещаемости избирательных участков, то мы знаем их на данный момент на 20:00. Их можно вот вывести, если возможно, на экран. Я думаю, что и в новостях какое-то время назад вы видели. Но и в любом случае еще раз посмотреть на явку очень, мне кажется, будет интересно, тем более, что в момент, пока наша программа будет идти, мы получим уже самую последнюю информацию от Центра избиркома, которая придет к нам буквально в 22:05, то есть через 15-20 минут мы уже будем знать, что произошло в конечном итоге в Казахстане с явкой. Ну, а пока мы ждем, списка пока нет. Идет. Сейчас мы видим, значит, наши зрители видят на экране. В целом достаточно высокая явка на юге. Традиционно не очень высокая явка в Алматы, но в принципе это ее и предсказывали. Но в целом дает среднее, если меня сейчас не подводит память, где-то около 68%. Ну, сейчас вот мы более-менее уточним по последнему пресс-релизу. Ну, а сейчас мы представим своих гостей, наверное, да, те, кто с нами в студии. Қуаныш Жайықов, экономист, Дэш зерттеу орталығының жетекшісі. Ну, Еркин Тукумов, директор КИСИ при президенте РК. Добрый вечер. Жәнібек Арынов, бізде PhD доктор, халықаралық қатынастар бойынша маман. Ну и давний наш друг Еркин Ангарбаев, доктор юридических наук и большой специалист в области Конституции. И, в общем-то, я думаю, начнешь с вопросов. Көп рахмет. Енді 20 қарашаға дейін жалпы бізде бірнеше күн бұрын жүргізілген әлеуметтік зерттеу бойынша қазақстандықтардың жалпы 77%-дан астамы дауыс беру күні сайлау учаскелеріне келуге уәде берді деген пікір бар. Енді жалпы қазақстандықтардың сайлау белсенділігі не қатысты сұрақтар көп бізде. Осыдан біраз уақыт бұрын референдум өтті, оған өте кең көлемде келді. Мен сізден сұрағым келеді. Жалпы қазақстандықтардың сайлау мәдениетін, сайлау белсенділігін қалай бағалайсыз? Көп рахмет. Я считаю, что уровень сейчас избирательного права в Казахстане очень вырос. Мы видим, что активность населения очень высокая, особенно это проявилось на референдуме. И не сомневаюсь, что и на этих выборах запрос электората на справедливость общества, она высока, и я думаю, это отразится и на явке, которая будет сегодня. Я не сомневаюсь, что многие вопросы уже решены. Если мы возьмем начало пути после январских событий, то очень много было произведено изменений в Конституцию, и мы видим сейчас, что правозащитные функции повышаются, создается Конституционный суд, создается более высокий уровень правовой защиты, Конституционный закон о уполномоченном по правам человека, Конституционный закон о прокуратуре. То есть это будет все способствовать тому, что права и свободы гражданина у нас будут очень высоко защищены. Также я хотела отметить, что очень хорошие нормы связаны с тем, что теперь недра принадлежат государству. И мы неоднократно обсуждали и говорили, что это будет реализовываться в жизнь. И то, что дети, значит, будущие граждан нашей страны будут получать определенные доходы в связи с этим, это тоже огромный плюс. Я не сомневаюсь, что с тем временем, как благосостояние государства будет расти, как во многих странах, в том числе арабских, вот эти суммы будут повышаться, и граждане получать будут доходы от наших недр, полезных ископаемых.
и в будущем, я думаю, эти суммы будут расти и расти. Но самое главное, я вот хочу закончить свою мысль, что главный запрос – это запрос на социальную справедливость и вот борьба с непотизмом, олигархией. Если она будет продолжаться и будет вопросы решаться с восстановлением справедливости, в том числе возвращением финансов, которые за рубежом, и многие вещи, которые незаконно были получены, то, я думаю, общество это воспримет очень правильно. И в связи с этим, если ожидания в этом плане общества будут справедливо определены, то я думаю, что в перспективе поддержка электоратом тех лиц, которые эти вопросы решают, будет повышаться и повышаться. Можно я добавлю? Буквально, коротко. Я в страну вернулся в январе этого года. И меня не было около 4 лет. И за 4 года я понял, что я уехал из одного Казахстана, а вернулся в другой. И было видно, прежде всего, по обществу. Общество стало другим, абсолютно. То есть у меня есть с какими обществами сравнивать и так далее. Я понял, что у нас общество развернулось буквально на, ну, может быть, не на 180 градусов, но прям серьезно, и огромный спрос на честность, на справедливость, и вот на как бы основу демократизации страны. А власть, ну, фактически власть в 2019 году заложила этот фундамент к этому вектору. Ну, то есть очень коротко. Общество поменялось. Сіздердің алып қосарларыңыз бар ма? Бұл сұраққа қатысты, яғни сайлау мәдениетінің қазіргі халықтың белсенділігіне қатысты. Енді қысқаша айтатын болсақ, 2019-дан бері алдымызға спикерім келісемін. 2019-дан бері біз қоғамда белсенді топтардың, әртүрлі қоғам мүшелерінің активті түрде бір саяси мәселелерді, әлеуметтік мәселелерді, экономикалық мәселелерді жиі көтеріп белсенділік танытып жатқанын көріп отырмыз. Және мен ойымша толықтай дұрыс айтқан секілді, қазіргі таңда қоғамда әділеттілікке деген бір талап өте жоғары. Осы сайлау мүмкін соған бір қосымша. Ну, вы начали говорить про справедливость, и слова президента в январе, помните, Платон мне друг, но истину дороже. Здесь нельзя не отметить и другой. Да, у меня как раз его слоган фактически и написан на майке сегодня. Но вопрос в другом. 7-летний срок, который себе обозначил президент, во многом высокая явка, которую мы сегодня видим, она обеспечена именно, как мне кажется, даже не столько запросом на справедливость, сколько критическим отношением к самому себе. Помним алматинское выступление о том, что я всего лишь наемный менеджер, и меня народ нанял. Но при этом я не могу спросить, как у исследователей, 7-летний срок, он достаточный, или же все-таки он будет слишком короток для того, чтобы воплотить те самые изменения, которые необходимы для дальнейшей планомерной передачи власти, отказ от непотизма, от олигархической структуры и так далее. Я считаю, что достаточно. Если правильно выбрать стратегию, если правильно обозначить цели, то 7-летний срок более чем достаточно. Тем более есть практика французская, Французская республика, там как раз-таки тоже срок по 7 лет. Но там один раз. Два раза, прошу прощения. Да, но у нас один раз, да. Но если неправильно поставить цели, то и 70 лет может не хватить. Это как было в Советском Союзе, так же? Ну, нам и 30 иногда не хватает. Да, поэтому, если говорить про Казахстан, то 7-летний срок более чем достаточен для преобразования всей страны по модернизации экономики, по модернизации общества. Этого более чем достаточный срок. Тем более есть понимание, как действовать. Но я скажу так, это будут очень непростые времена, конечно же. Здесь вопросы и внутренних вызовов, и внешне не очень такая, вернее так, серьезная ситуация вокруг нашего контура. Поэтому я считаю, что президент взял на себя смелость, значит, преобразовать Казахстан. Действительно, он говорил это с самого начала 2019 года. Но я считаю, что должна быть общественная поддержка. Потому что без общественной поддержки, без консолидации общества никакие задачи невозможны. Вот. Поэтому я считаю, что завтра жизнь только начинается. Ну, про экономику мы позже чуть Иә, сейчас. енді экономикаға келген кезде бізде сұрақ туындайды сізден.
қоғамның қазіргі сұрағы көбінесе экономиканы әртараптандыруға байланысты сияқты. Яғни қоғамда қазір мысалға жұмыссыздық мәселесі, сосын кейін жаңа кәсіпорындарды ашу, жаңа мүмкіндіктер, бізде енді алдымызда жаңа міндеттер тұр. Сондықтан президент сайлауы өтті, бізде шынайы өмір басталады деген сияқты да. Сұрақ мынандай, Қуаныш мырза, мысалы, біз айтамыз әрқашанда экономиканың негізгі драйвері өндіріс саласы деп айтамыз. Бірақ енді 30 жылдан бері қараған кезде көбінесе біз мұнайға байланғандығымыз, бюджетіміз болсын, инвестиция да соған тартылады. Елде мысалға тіпті отандық тауарлардың бағасының өзі инфляция көрініп тұр. Өсуде бағасы мысалға. Қалай ойлайсыз, жаңа экономикалық саясат қандай бағытта дамыған дұрыс? Сұрағыңызға рахмет. Менің ойымша экономикалық саясат бұл пирамида сияқты. Оның түбінде белгілі бір, менің ойымша, бұл маңызды емес тетіктер бар. Мысалы, салық саясаты, бюджет саясаты дегенде тағысын тағылар. Дегенмен бұл пирамиданың базасы болады. 2012 жыл, мысалы, біз 30 дамыған елдердің қатарына қосыламыз деп едік. Ол үшін біз мемлекеттік корпорация құрамыз, мемлекет экономиканы реттейді, басым секторларды белгілейді, экономиканы әртараптандырады, сол мемлекет лидер көшбасшы болып шыққан ол кезде. Дегенмен қазіргі уақытта айтылған сөздер 180 градусқа өзгерді. Қазіргі уақытта лидер бұл жеке сектор. Және ең бастысы 10 жыл бойы шешілмеген мәселелер экономиканың базисына байланысты сол мәселелерді қазір шешкісі келіп отыр мемлекет. Бұл екі-ақ нәрсе. Біріншісі бұл заң үстемдігі, кейбіреулері құқық үстемдігі дейді. Бұл жеке меншік құқығын қорғау және де мәмілелерді іске әсіруге қамтамасыз ету. Бұл екі-ақ нәрсе. Екіншісі бұл бәсеке. Біздің қазіргі президентті айтып кетіп отыр, экономика олигополияларға толы дейді, монополияларға толы. Монополия дегеніміз бірінші жағына бұл бағалардың әділетсіз өсуі, екіншісі бұл жұмыссыздық. Өйткені бір монополист болған кезде бәсеке болмайды да, сол бәсеке бұл бағаның түсуінің және жұмыс орындарын құруының ол ең негізгі сол тетігі. Сондықтан да менің ойымша келесі 7 жылда біз осы экономиканың базисімен бәріміз күш салып, соған көңілімізді бөлуіміз керек. Қазіргі үкімет қаншалықты осы президенттің тапсырмаларын жүзеге асыруда? Шынды айтсам, ол тек қана бастады. 2022 жыл бұл қаңтар оқиғасынан кейін үкіметтің парадигмасында өзгерді. Өйткені мысалы деолигополизация жайында комитет құрылды, мысалы үкіметтің бойында бұрынғы ұрланған капиталдар қазір қайтарып жатыр. Сондықтан да бұл іс жүзінде осы жыл ғана басталды. Және де шынында айтсам, бұл тек қана бір бағдарлама емес. Қазір бір стратегияны жариялап, содан 7 жыл бойы түк істемейміз дегеніміз емес. Ол шынымен күнделікті түрде істелінетін жұмыс. Ол негізгі саяси реформаларға байланысты мықты парламент, мықты соттар, тағысын тағылар. Яғни экономика бұл саяси базисқа негізделген жүйе, соны айтып отыр мен. Түсінікті. Ну, как акын прямо на казахском языке. Но я все-таки поточнее вопрос поставлю. Вопрос инфляции, которая станет перед новоизбранным президентом, это, как мне кажется, первоочередной вопрос. И, кстати, это я и к вам тоже адресую. Высокий уровень давления, смешанное происхождение инфляции, ну и, соответственно, можно бороться с причиной, со следствием. Как вы думаете, как подойдет избранный глава государства, куда нужно первоочередной удар наносить, чтобы хотя бы затормозить ее ускорение, которое мы, в общем-то, все фиксируем? Давайте так. Вопрос понял. Инфляцию нужно разделять на две компоненты. Есть компонента объективная, то, на что постоянно ссылаются, про зарубежные рынки, нарушение логистики и так далее. А есть вторая компонента, она субъективная. То есть в лучшие годы инфляция для такой экономики, как Казахстан, должна быть 3-4%, не больше. Даже сейчас она должна быть, может, 8-12%, но точно не 20%. То есть мы не можем бороться с внешними причинами, мы можем бороться с внутренними. Но теперь вопрос, как бороться. До этого, то, что я видел, практика, которая применялась, это контролировать цены напрямую. Что я сейчас вижу в послании, то, что я сейчас вижу, причем у нескольких кандидатов даже в программах,
это то, что они понимают, что первопричина инфляции, они в другом, они в конкуренции. То есть, если мы хотим снизить инфляцию, нам нужно увеличивать предложение и не нагревать спрос. Ну, если совсем глупо говорить. А с точки зрения предложения, я вижу, например, то, что, понимаете, это такой тройной эффект. То есть, когда мы боремся с олигополиями, то на конце у нас идет снижение цен в том числе, потому что узкие места, которые создавали, ну, то есть, которые подогревали температуру организма, они расширяются. Если они помимо этого дерегулируют экономику, то есть госвмешательство, и немножечко ослабят импортные ограничения, тогда инфляция будет снижаться до уровня хотя бы наших соседей. Без которые этим занимаются. вмешательства монетарного. Но она все равно, ну, монетарка, понимаете, это очень опасная тема, это как пожар. Если дать ему разгореться, придется тушить много лет. Поэтому я пока очень осторожно комментирую все, что касается монетарной политики. Про узкие места можно я тут сдам? Про узкие места. Самое главное узкое место, ну, традиционно в олигополии, это коррупция. Ну, то есть пока товар даже заграничный или местный доедет из точки А нашей большой страны в точку Б, пока встанет торговать, это рынки, полиция, многие другие вещи, там, условно, транспортные накладные расходы. Где вот у президента есть тот самый рычаг, который можно, если повернуть, чтобы быстро вот это давление снизить? Ну, мы всегда ищем какие-то простые ответы на сложные вопросы, там, как дать пилюлю, чтобы он вылечился. Я чуть-чуть подробнее расскажу. Я, хотя и не экономист, а международник, но я скажу так, что инфляция затронула сейчас практически все страны мира. Это безотносительно. Там Казахстан, США, точно так люди страдают. Вопрос в другом. Это же как простуда. Кого-то она может буквально там на один день свалить, а кого-то может и в могилу свести также. И здесь зависит от иммунитета государства. От иммунитета, насколько она сложная экономика, насколько она сильная экономика. И здесь главная задача — это, собственно говоря, укреплять нашу внутреннюю экономику. И если вы начали с политики, то политическая конкуренция, собственно говоря, должна привести к экономической конкуренции, к экономической диверсификации, построению более сложной экономики. И здесь очень много вопросов, кстати, встает. Если мы будем двигаться по построению сложной экономики, то у нас сразу же станет много вопросов. К примеру, по населению страны. В сырьевой экономике чем меньше населения, тем лучше. Потому что вот есть доход, его распределяется. Но как только государство начинает приступать к диверсификации экономики и действительно продвигается в сторону этого, сразу же встанет перед Казахстаном вопрос дефицита трудовых ресурсов, дефицита высококвалифицированных трудовых ресурсов. И здесь мы хотим этого, не хотим, мы должны вступать в борьбу за мировые интеллектуальные ресурсы, которые мы даже уже не вступив, мы уже имеем уязвимые позиции. Потому что там борются очень сильные страны. И тогда будет вопрос, а сколько вообще населения нам нужно будет? 20 миллионов, а может 30 миллионов, 40 миллионов. И как мы за это будем бороться? То есть менять миграционное законодательство, менять отношение к миграции нашей, да? Потому что если не привлекать высококвалифицированную трудовую силу, у нас даже не будет, собственно говоря, ни подходов, ни технологий, ни компетенций и даже понимания, а, собственно, как, да, вот вести. Хороший пример, как бы к этому не относились, Эйр Астана. Смогли же создать хорошую компанию? Да, сейчас можно поспорить, вот, собственно говоря, монополист и так далее. Поспорить. Я могу очень долго Да. спорить. Хорошо, не о том сегодня. но вопрос такой, что компанию создали. И, в принципе, она достаточно серьезная. В гареме самый Да. главный, знаете, да, в гареме, если все вокруг евнухи, один всегда будет... Ну, это такой вопрос полемичный. конечно. Знаете, я просто рассказал вам о том, что как, собственно говоря, должна начинаться строиться экономическая политика и какие вызовы нам грозят. Пару слов. Да, добавлю. конечно. Мне кажется, здесь главный вопрос, конечно, нужно освобождаться от монополий и развивать конкурентную среду. Об этом коллеги сказали, и это самое главное. Но это связано и с политикой, потому что если мы не построим тот демократический механизм, который позволит нам эту нормальную систему строить, то тогда и в экономике мы не сможем эти вопросы решить. Поэтому мы опять возвращаемся к главному вопросу, вот этот 7-летний срок для чего? Мне кажется, 7-летний срок для того, чтобы вот этот механизм построить,
которая даст возможность быть всеми равными и бороться в любой сфере, в экономике, политике на равных по справедливости. Тогда, я думаю, возможность будет такая, что пробьются таланты, которые все эти многие вопросы решат. И самая главная задача вот за 7 лет – создать такой механизм, когда, правильно вы говорите, чтобы те, кто руководит нами, были наемными работниками. Их нанимают для того, чтобы они создали вот этот механизм, эту систему и создали равные условия для всех. Если Виталий спросить, кто премьер-министр, многие не знают. Потому что премьер-министр там меняется в течение полгода, 3 месяцев. Но экономика от этого не разваливается. Экономика как работала, так и работает. Поэтому вот этот механизм, о котором я говорил, и это прозвучало, вот необходимо создать для того, чтобы вне зависимости от того, кто нами руководит, система работала. Түсінікті. Көп рахмет сізге. Жәнібек мырза, мысалға, бізде қазір енді спикерлер айтып жатыр, инвестициялық тартымдылыққа қатысты. Бірақ біз осы жерде сыртқы саясатқа келетін болсақ, Қазақстан түсінікті. Инфляция барлық әлемде орын алып жатыр, бірақ инвестицияны тарту керек, көрші елдермен жұмыс жасау керек, теңізге шыға алмайды ол түсінікті. 9-шы орында әлемде. Қытайдың жаңағы, қателеспесем, бір жол, бір белдеу жобасы бар, бірақ Қытайдың өзімен қазір шекаралас мәселелер бізде орын алып тұр, әлі күнге дейін шешілмеген. Шамамен 2 жыл болды, қателеспесем. Бірақ Қазақстан осы тұрғыда инвестицияны тарту үшін, сыртқа тауарды шығару үшін, сыртқы саясатты қай тұрғыда ұстаған дұрыс? Қазіргі осыдан естеріңізде болса, 2 жыл бұрын біздің сыртқы істер министрлікке тапсырма берілген болатын. Тапсырма сіздердің барлық біздің елшіліктердің номер 1 тапсырма Қазақстанға инвестиция тарту. Бірақ айтылу оңай. Біз енді көп бітіп шетелдің азаматтарымен көп араласып жүргеннен кейін көбісімен бірнеше рет кездесулер болды. Сол кезде сұрайтынымыз барлығының айтатыны келген кезде не үшін Қазақстанға келмейсіздер? Міне үкіметке сенсек, барлығын жасап жатыр. Жағдайдың барлығы бар. Біз инвестициялық рейтингтерде ондықтарға кіреміз, әлемнің алдындамыз. Қазір Ресейден келіп жатқан компанияларды Қазақстанға келеміз деп жатқан. Ол көп нәрсе. Бірақ бізде Макдональдс жаптық деп жатыр мысалға. Оның барлығы бір-біріне қатысы жоқ сұрақтар, біртіндеп керек. Бірақ негізгі біздегі мәселе бірінші инвесторлар келу үшін жаңа айтып отқан заң үстемділігі. Заң үстемділігі жоқ мемлекеттерге ешқандай инвестор өзінің ақшасын алып келмейді. Мұнай есептелмейді. Кен өндірісі есептелмейді, олар өзімен өздері ақша алып келіп жатқан, бірақ бізге өндіріске компаниялар тартамыз десеңіз, немесе инвесторларды осында алып келеміз десеңіз, бірінші кезекте олардың сұрайтыны заң үстемділігі. Ертең осы жерде өздерінің бизнесіне байланысты егер спор, бір дау туындаған болса, заң аясында шешіле ма, шешілмей ма, сол бірінші мәселе. Екінші мәселе, мен өзім әртүрлі салада істейтін бір 3-4 адамнан естігенім, шетелдіктердің компания өкілдерінің барлығын айтатыны, біз Қазақстанға келгіміз келді дейді, әртүрлі салада, білім саласында болды, оңтүстік Қазақстан облысында осыдан 4-5 жыл бұрын бір өнеркәсіп ашуға келген, одан кейін жаңа Эйр Астана деп айтып жатсыздар, жаңа КГА-ға, біз азаматтық авиация комитетіне қатысты. Сол кезде компаниялар келеді, кіруді ойлаған едік, не істесе болады. Сосын біздің мемлекеттегі жаңағы нелердің барлығы басталады. Ананы істеуге болмайды, мұнаны істеуге болмайды, ананы істеу керек, бүйту керек, бүйту керек, бүйту керек. Бір университет талаптары көп, регуляция өте көп. Бір нәрсені шешімді шығару үшін 10-15 әртүрлі үкіметтік ұйымдардан рұқсат алу керек. Оның барлығы 2 жыл, 3 жыл уақытқа созылады. Одан кейін министр ауысып кетеді бізде, немесе басқа адам ауысып кетеді, сонымен барлығы ауада қалады, сонымен жоқ. Осы нәрсені мен жаңағыда айтып отқандай әртүрлі салада істейтін 3-4 компанияның өкілдерінен естіген. Бұл өте үлкен қиын мәселе. Сол себепті инвестицияны шетелден тарту керек деген кезде бірінші кезекте бұл өзіміздің ішкі заңнамалардың, ішкі регуляциялардың, ішкі мемлекеттік органдардың жұмысына байланысты. Егер біз соның барлығын жасап, жағдай жасайтын болсақ, инвесторлар өзі келеді. Мысалы, неге біз Астана қаржы орталығына біз жаңағы лондондық сот өкілеттігін алып келді. Неге соны сол сияқты нәрсені бүкіл Қазақстанда салмасқа? Неге істемеске соны? Енді мен алып келіп көшіру керек деп жатқан жоқпын. Бірақ сондай бір орта жасаса, инвесторлар өзі келеді. Ал ондай орта болмаса, сіз инвесторларды қанша шақырсаңыз да? Можно? Да. Еркін мырза. Ты понял, да, о чем? Да, конечно, но просто для того, чтобы не только мы за этими людьми охотимся, поверьте. Да. Кстати, да, конкуренция везде. Еркін мырза, мысалға енді конкуренция түсінікті. Бізде мысалға көрші елдеріміз бар, орталық Азия, Өзбекстан мысалға да үлкен, нарығы үлкен. Менде сұрақ туындайды, сіз мысалға ақшта біраз жыл
оқыдыңыз. Сұрақ мынандай. ақш-та қарасақ, оларда кәдімгідей маңызды емес, президент ауыса ма, үкімет ауыса ма, жаңағы конгресс ауыса ма, партия келе ма, басқа партия келе ма, заң үстемдігі жоғары. Әрқашанда олардың соты тәуелсіз және әрқашанда ол жоғары. Бізде егер қарасақ, президенттің айтқан пікірі, ол мықты президент, ықпалды парламент және есеп беретін үкімет. Және жақында бізде бір әріптесіміз, бұрынғы депутат, бізде әділ сот деген мәселеде қалып тұр дейді да қазіргі таңда. Сіздің ойыңызша қалай? Расымен де осы негізгі мәселе ме бізде? Заң үстемдігінің орын алуы? Сұраққа рахмет. Ол самое, да, вы привели пример США, да? Для США это, собственно говоря, вот эта скрепа. Не было бы закона, не было бы США. Да, конечно, они иногда некоторые вещи гипертрофированно подошли, тоже закон об оружии и так далее, но ведь это надо понимать в контексте США же. Это же не просто в контексте вот, как бы, любого демократического общества, это контекст США. Там ведь даже, смотрите, из 500 тысяч выборных должностей только около 500-600 это вот, собственно говоря, это Вашингтон, президент, администрация, Конгресс, Сенат. А остальные это все, вот вся страна. Настолько децентрализировано общество и настолько оно может улавливать на местах все проблемы и сразу же их решать без того, чтобы посылать там гонцов в Вашингтон. Ведь у нас долгое время так и было. Проблема где-нибудь там в Аркалыке, надо было ехать в Астану, решать проблему водопровода. Ну, дикость. Поэтому президент, когда сказал о децентрализации, собственно говоря, вот это и есть децентрализация. Когда местные проблемы должны решаться на местах. А чтобы они решались на местах должны быть суды, должна быть правовая система, которая должна работать. А иначе эта децентрализация может легко поломаться, если вот не будет соответствующего правового обеспечения. Но без этого, к сожалению, ничего не работает. И инвестиции не привлечешь, и другие моменты, поэтому здесь... Но США, в первую очередь, это 50 независимых государств, которые объединены в конфедерацию, поэтому у них так все и устроено. Это самое федерация, главное, это да, федерация. Конфедерация. Да, Это федерация. Ну хорошо, это в любом случае здесь спорный вопрос. В целом-то называется федерация, но элементы субъектов штатов настолько высоки, что можно говорить о конфедерации. Что касается главного вопроса, все-таки я коллегу поддержу, это упирается в суды. Суды должны быть независимы. И сколько мы знаем примеров, когда президент США, значит, одну позицию высказывает, а Верховный суд совершенно другую, и исполняется решение Верховного суда США. Поэтому у нас до этого, конечно, далеко нам. Судебная власть зависима от исполнительной. Это даже вот в законодательном порядке многие вопросы регулируются. Да. Поэтому нам надо сделать независимую судебную власть, и тогда действительно к нам придут инвесторы, которые будут знать, что если кто-то там обидел каких-то предпринимателей, бизнесменов, суд станет на их сторону и действительно соответственно законно поступит. Поэтому я поддерживаю тех коллег, которые говорят, что сейчас главный вопрос – это судебная власть. Если судебная власть будет независимой, многие вопросы решатся в экономике, политике, демократии сами собой. Поэтому вот надо сделать так, чтобы был механизм судебной власти правило у нас. Там простое, начните избирать председателей коллегий, областных коллегий, и все будет, в общем-то... Ну, там большой механизм надо предусмотреть, чтобы это все отвечало требованиям сегодняшнего дня. В разных странах по-разному эта система поставлена, но, по крайней мере, независимость суда обеспечена. Ну, вы, кстати, очень хорошо стали говорить про дефамилизацию и, так скажем, персонализацию власти, то, о чем, в общем-то, как коротко можно сказать то, о чем говорит президент, и 7-летним сроком, который он заявил. То есть сначала мы строили страну, где был один лидер, одна страна, один народ. Мы поняли, что это путь, в общем-то, неверный, и нам нужны менеджеры. Так вот, на фоне этого, помните, да, Моисей 40 лет по пустыне евреев водил, чтобы выбить из них рабство. Вот нам готовы ли сегодня на местах люди, например, участвовать по-настоящему в гонках на АКИМ? Готовы ли, будут ли готовы через 7 лет по-настоящему участвовать в гонке за президентское кресло, которое, я думаю, будет очень жесткой, ну, если будем только готовы? Как вы думаете? Пожалуйста. Я считаю, что готовы.
И я не просто это говорю как бы из собственных каких-то интуиций, чувств. Мы провели исследования, ездили в регионы, смотрели, где проходят выборы аульных акимов. Там большая конкуренция. Там реальная конкуренция. Люди действительно берут на себя ответственность, решают проблемы и выбирают тех акимов, которые, собственно говоря, достойны. То есть вот эта низовая демократия, о которой мы говорим, она там есть. Конечно же, не без недостатков, да, но, по крайней мере, это уже не какой-то эксперимент, это уже фактически низовая демократия, которая, я надеюсь, пойдет уже дальше. Выборы акимов района, выборы акимов городов областных и так далее. То А есть... элиты готовы к консенсусу в данном случае, как вы думаете? А кто это? Кого А вы кто говорите? эти элиты, да? Кто вы элиты? Кого вы... Конечно, есть. Ну, безусловно, есть региональные элиты, есть Ну, национальные элиты. Они есть везде. Ну, Точно готовы так ли же и они? в США есть, собственно говоря, если вы поедете в Калифорнию, вы никогда не станете, если вы республиканец по убеждению, вы не станете, вряд ли, скорее всего, вряд ли вы станете, или у вас мало шансов выбраться в Конгресс и в Сенат. А вот если вы поедете в Техас, то, конечно, у вас шансы большие. То есть как бы везде есть, собственно, какие-то лобби, какие-то интересы, но это нормально, это, собственно говоря, и есть богатство общества. Да, я хотел сказать, что все зависит от условий, от того механизма, той системы, которая существует. Ну вот возьмем Северную и Южную Корею. Наглядный пример. Коммунистический режим и демократия. И мы видим, что по Южной Корее они производят 40% кораблей мира. Мы видим сотовые телефоны, машины, все прочее и так далее. Но нация это одна. Корейцы и там, все на Южной Корее. То есть много зависит от условий. Если создать нормальные условия, я не сомневаюсь, что и в Казахстане будет огромное достижение по всем направлениям. Тем более мы же видим достижения в спорте, в искусстве и других моментах. Если создать условия, я думаю, и в экономике у нас будет выдающееся. Но это все персональные достижения, а ведь политика — это успех групп, всегда групп влияния и лидеров этих групп. Я понимаю. Вот возьмем Южную Корею. В 60-е, 70-е годы это была одна из самых бедных стран мира. В азиатском регионе точно. Там Филиппины и прочее их опережали. Но создали нормальные условия, демократические, экономические. Одна из процветающих стран мира. Поэтому если вот такой механизм создать, я уверен, мы тоже добьемся. Знаете, вот книга недавно вышла, относительно недавно, Казар. Джеймса Робертсона и Аким Оглу. Джеймс Робертсон был здесь недавно, в Астане, «Узкий коридор». Там, я не знаю почему, в основном был кейсы стран европейских, где было, ну, общий вывод такой, что демократия стабильная такая, с рыночной экономикой, может возникнуть там, где исторически было слияние двух векторов. Это сильное государство и демократические начала. То есть там, да, но у нас же была степная демократия, так скажем, которую мы надо, кстати, еще изучать. И у нас есть курс на построение сильного государства. Я думаю, в итоге это и приведет к Бізде нашим заңда каким-то... болған ол кезде. Да. Тек сәл ғана оны әдет ғұрып деп айтқысы келді. Қараңыздар, екеумізге де сұрақ. Біз енді қайтадан экономикаға келсек, біз мысалға Германияны қарасақ, 45-ші жылдары, иә, олар бүкіл әлемге өзін енді ерекше ұлт бізді келіп, кейін соғыстан кейін, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін олар мойындады, да, былай айтқан кезде. Ең бірінші мойындай білді. Кореяны алып қарасақ та, оңтүстік Кореяны, олар өздерінің проблемасын мойындады. Я қателік бар екен, қандай қателіктер бар екен, яғни бір алдыға краска қойып, маска қойған жоқ. Сұрақ мынандай. Бізде қазір азық-түліктің бағасы өсуде. Бізде импорттық тауарлар көбеюде. Қуаныш мырза, қазір қоғамда әлеуметтік, экономикалық жағдай бойынша сұрақтар туындауда. Үкіметтің қандай шешім ұсынатыны да түсініксіз. Сіз айтасыз, енді бастап жатыр деп та мысалға. Бірақ импорттық тәуелділікті қарасақ, бізде өсуде деп келтіреді. Импорттық тәуелділікті керісінше азайған жоқ әлі күнге дейін. Халыққа маңызды тауарлар мен азық-түлік қоры әлі қалыптаспаған. Мысалы, сұрақтар бар. Астана қаласының тіпті қорына барып тексерістер жүрген кезде мәслихат депутаттары, ол жерде тіпті қордың өзінде сақталмаған ештеңе, жай ғана базалар тұрған. Сіздің ойыңызша осы мәселелер қалай шешу керек жалпы? Қалай бағалайсыз қазіргі әлеуметтік экономикалық жағдайды? Мен сізге бір қарама-қайшы тезис айтайыншы одан да. Инфляция мен импорттың арасында тікелей байланыс жоқ. Жаңа одан да басқаша, тағы да басқаша айтайын. Керісінше инфляцияны төмендету үшін сіз импортты ұлғайтуыңыз керек.
Өйткені бұл инфляция деген сол бағаның өсуі, бағаны төмендету үшін керісінше ұсынысты. Ал отандық өндірісті дамытушы? Ондай сұрақ ол. Сіз жалпы бұл екі түрлі, жалпы қоғамда екі түрлі топ болады. Бір жағында тұтынушылар, екінші жағында отандық өндірушілер. Олар көбінесе бір-біріне қарама-қайшы келеді. Сондықтан да қазіргі уақытта мемлекеттің алдында дұрыс таңдау болу керек. Сіз жаңа айтып кеттіңіз ғой, мысалы, Германия туралы. Германияны соғыстан кейін құтқарған жүйе ордолиберализм. Біреу білмесе, Google-дан жазып көріңіз, теріп көріңіз. Ордолиберализм дегеніміз дәл қазір, мысалы, Тоқаев мырзаның қыркүйектегі жолдауы ордолиберализмге жақын. Ол негізі сол жеке секторге тірелген экономика. Яғни бағаны керісінше қадағаламау, бағаны ұстамау деген сөз, біріншіден, екіншіден жекешелендіру саясаты, тағысын тағылар. Бұл жүйе Германияны соғыстан кейін алып шықты. Содан кейін бұл жүйе, содан кейін ақш-қа келді, неолиберализм жағы. Содан кейін ақш-та ол кездегі 70-ші жылдары инфляция болды. Сол инфляция басқан дәл сол орда және неолиберализм саясаттары. Менің айтып отырғаным, бағаны түсіру үшін керісінше әрекет ету керек. Керісінше ішкі ұсынысты ұлғайтып, керісінше бағаны қадағаламай, мемлекеттің экономикалық реттеуді шектеп, содан кейін ғана бара-бара баға өз түседі. Қанша уақыт алуы мүмкін бұл? 2-3 жыл. 2-3 жыл. 2 жылда ақш-тың өзі 80-ші жылдар бірнеше жыл сол инфляцияны түсіріп жүрді. Егер де әлемнің ең үлкен бай мемлекет солай істесе, бізге менің ойымша басқа нелер жоқ, жетіктер жоқ. Алып қосаңыз бар ма? Жоқ, мен просто экономист емеспін, бір қызық нәрсесіме түсіп кетті. Мен әрдайым таңғалатын едім, осы біз мәслихат депутаттарын немесе әкімдерді көріп базар аралап, картошканың, пияздың бағасын неге қоймайсыңдар деп жүреді. Сол мен таңғалатын едім, бұл кісілер қалай сонда бір жалпы нарықтық экономиканың бір фундаменталды нелер туралы білімдер қаншалықты екен деп. Сол себепті бағаны регуляция ұстап отыр мемлекеттің тарапынан, одан ақшаң көп болу керек. Да, инфляция не трубка, да? Не табак в трубку не забьешь, да? В любом случае, очень важный вопрос, который станет также перед избранным главой государства, это как совместить между собой инвестиционный климат, который подразумевался у нас как некий карт-бланш нашим иностранным гостям. Мы видим и Тимиртау, мы видим и другие места, где добывают нефть, и экологию, ну то есть забота о гражданах, потому что мне кажется, что никакие деньги не стоят загубленных жизней и шахтеров, и не стоят они потравленной за счет загрязнения экологии заводами. Как будет искать баланс? Как будут заставлять соблюдать наше, в частности, экологическое законодательство, безопасность труда и прочие вещи? Это очень важный вопрос, Денис, вы задали. На самом деле, если мы ставим такие серьезные экономические цели, модернизации экономики, то один из первейших вопросов станет, это, собственно говоря, человеческий капитал, о котором я сказал, и дешевая энергетика. У нас уже дефицит по дешевой энергетике. И как мы, собственно говоря, будем наращивать вот эти мощности, когда мы хотим увеличивать производство, у нас все равно молодое население, оно будет расти еще, всего 32 года, еще впереди много-много лет для вот это, то, что называется демографическое окно возможностей, оно еще будет продолжаться, но в какой-то момент она закончится, и тогда мы, собственно говоря, я извиняюсь, что я так сразу туда иду, мы пойдем по пути развитых стран, по той же Японии, где население уменьшается. Второй демографический переход. Мы второй демографический переход не перешли, абсолютно. Но к нему идем. Нет. Все показатели смертности у нас еще впереди у нас. Вопрос в том, что в той же Японии уже производство памперсов для взрослых намного преувеличило памперсов для детей. Мы к этому обществу, к этим показателям хотим стремиться? Конечно, нет. Поэтому вопрос миграционный, именно вот такой высококвалифицированных сил, он будет и стоять. По энергетике, надо думать. Здесь, если вы говорите о климатических условиях, они ухудшаются. Это Центральная Азия, к сожалению, хотя и один из наименьших в мире
загрязнители воздуха с наихудшими последствиями. У нас растет температура уже на 1,5 градуса. Это катастрофа. Завтра же будут вопросы и миграции экологической, и смерти. Вы знаете, что от пыли угля умирает людей в сотни раз больше, чем от радиации? Но вот, собственно говоря, нам большие исследования нужно по Казахстану здесь идти. Нужно идти. Все-таки как бороться, как конституционалист, как человек, специализирующий в законах, хотелось бы понять, как заставить соблюдать наше законодательство иностранных инвесторов, того же Миттала, в конце концов. Ну, в принципе, механизм есть законодательство, но я на другой аспект хотел обратить внимание. Много зависит от гражданского общества, от населения самого. Если мы посмотрим западное общество, там тоже, значит, предприниматели, монополисты тоже хотят эксплуатировать людей и за счет их ущерба какого-то, в том числе экологического и так далее. Но там сильное гражданское общество, они выходят, протестуют, и правительство это слышит, потому что это их не избиратели, завтра их не переизберут. Поэтому они реагируют на это и принимают меры. Ну, Поэтому тоже реагируют. гражданское общество должно Начало работать. реагировать. Только Реагирует. сейчас. Только сейчас. Реагирует. Поэтому мы говорим о слышащем государстве. Если народ будет выступать, гражданское общество будет поднимать эти проблемы экологии, потому что выступать-то выступает, но вот проблема, допустим, изменения температуры, она, по-моему, нас еще особо сильно не коснулась нашего общества. Вы станете теплее, чем Да, обычно. Я перед тем, как Нет, передать я имею в виду слово, граждан, то, что Да, осознание. Согласен. Перед тем, как передать слово, озвучу последние данные от ЦИКа, как мы и обещали. В течение эфира они поступили. Средняя явка 69,43%. Это значит из тех людей, кто имеет право голоса. Лидер ЖТСУ область 81,42% проголосовал. Ну и самая низкая явка в нашем любимом городе Алматы 28,72%. Ничего удивительного, традиционно. Түсінікті. Енді біз сыртқы саясаттың мамандары келгеннен кейін сыртқы саясатты талқыламай кетуіміз жөн болмас. Жалпы алдағы уақытта 7 жылда бізде аймақтағы жағдай өзгеруде мүмкін деген сценарийлер бар. Мамандардың пікірінше де, мысалға. Сұрақ туындайды, бізде сыртқы саясатты ұстанғанда жалпы сыртқы саясаттың ықтималды сценарийлері қалай өзгеру мүмкін және біз қай бағытқа қарауымыз керек? Бұл бір. Сосын екінші момент, Еркін мырза алдында CSI-да айтқандай, біз мысалға мына әрқашанда Орталық Азияның лидеріміз, өзімізді солай көрсеткіміз келеді, бірақ шын мәнінде бізге бірігу жолы тұрды. Пікіріңіз? Бір қызық нәрсе сыртқы саясатта. Бізді 30 жыл бойы сыртқы саясатпен қорқытып келген негізі. Естеріңізде болса, барлық елімізде бір экономикалық, әлеуметтік қиындықтар болса, әлемде жаңа қиындықтар болып жатыр. Ар жақта соғыс болып жатыр, мына жақта қақтығыс болып жатыр. Бізде тып-тыныш деп сондай өмір сүріп келдік енді 30 жыл. Енді қазір қарасақ, шынымен де жан жағымызға қарасақ, мына шығысымызда, солтүстігімізде ана жағдай болып жатыр, оңтүстігімізде тағы басқа нәрсе. Сол үшін менің енді сценарий айту өте қиын, өйткені көптеген факторлар көп. Бірақ алдағы 7 жылда біз сыртқы саясаттың ықпалын одан да көп көретін боламыз. Біздегі көптеген болып жатқан экономикалық, әлеуметтік факторлардың шешімін барлығы, көбісі барлығы болмаса да сырттан әсер етуі мүмкін. Ал Еркін мырзаның айтқанымен, өткендегі айтқанмен толықтай келісуге болады, одан алып қосарым жоқ, мүмкін өзі тағы бір айтып кетер. К сожалению, у нас время закончилось. Впереди нас ждет 7 лет, мы еще наговоримся Да, на бұл тему тақырыпты того, әлбетте как менять талқылайтын экономику. Да. Көп рахмет сіздерге. Спасибо Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Келесі эфирде жүздескенше.